Мүліктік құқықтарды басқаратын ұйымдар сыйақының жинақталған көп бөлігін өздерінің жеке шығыстарын өтеуге қалдырып жатады. Мұндай фактілер баршылық. Бұл туралы бүгін парламент сенатының жалпы отырысында әділет министрі мәлім етті. Депутаттар кейбір заңнамалық актілерге зияткерлік меншік саласын құқықтау реттеу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын бірінші оқылымда қабылдады. Бұл құжат зияткерлік меншікті басқаратын ұйымдар тарапынан болатын қызметтерін асыра пайдалануды жоюды көздейді. Мәселен, ұйымның сыйақыны жинау, бөлу және төлеу бойынша өзінің нақты шығыстарын өтеуге жиналған сыйақыдан ұсталатын соманың шекті пайызын белгілеу қарастырылған. Сондай-ақ халықаралық тәжірибені ескере отырып, оны жиналған сыйақы сомасының 30%-нан аспайтын мөлшерінде белгілеу ұсынылып отыр. 90%-ға дейін өзінің қалтасын салып алып, ол ұйымдар 10%-ға ғана авторға берген кезеңдер болған, 5%-ын берген кезеңдер болған. Ал енді қазір соны бұл заң шектеп отыр. Көрсетіліп отырған заңда бір мән беретін жер бар. Аккредитация жарайды, керек. Мемлекеттің тұтастығын, ішкі сыртқы тұтастығын сақтау үшін керек дейін. Бірақ аккредитацияны кімге береді? Қандай елге береді? Қандай ұйымдарға береді? Мәселе осы да. Бірін-бірі қайталап, бірімен бірі жағы көкпір тартып жататын ондай ұйымдардың бізге көп керегі жоқ.